Қыздар, біз бүгін сіздермен хит торттардың бірі қызыл барқыт тортын дайындаймыз. Каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдымен таза құрғақ ыдысымызға сары майымыз бен қантымызды салып, миксермен жақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Енді оған жұмыртқамызды бір-бірден қосып, миксермен араластыра отырып, бір келкі масса болғанша дайындаймыз. Жұмыртқаның барлығын бірден қоса салуға болмайды. Осылай бір-бірден асықпай миксермен араластырамыз. Енді бұған сұйық майымызды құйып, тағы да жақсылап араластырып алатын боламыз. Бұны қоя тұрып, енді құрғақ ингредиенттерімізді біріктіреміз. Ол үшін құрғақ таза ыдысымызға ұнымызды, какаомызды және де қопсытқыш пен содамызды қосып, осының ішінде араластырып дайындап қоямыз. Бұны да қоя тұрамыз. Енді бояғышымызды дайындаймыз. Ол үшін айранға бояғышымызды қосамыз. Негізі гелевый жақсы, бірақ менде ондай болмағандықтан сұйық бояғышты пайдаландым. Енді ұнымызды елекке саламыз, яғни құрғақ ингредиенттерімізді. Енді жұмыртқалы массамызды алып, оған жаңағы бояғышымыз бен құрғақ ингредиенттерімізді кезек-кезек қоса отырып, яғни бөліп-бөліп қосып отырып, миксермен жақсылап араластырамыз. Бірден қоса салуға болмайды. Міне бізде осындай қамыр шықты. Енді мен бұны 3-ке бөліп алдым, яғни 440 граммнан әрқайсысы шықты. Менде 3 бірдей форма болмағандықтан осылай жасадым. Енді осыны жақсылап қатты-қатты столдың үстінде сілкеміз. Сонда арасындағы ауа шығып, коржымыздың беті дүмпиіп піспейді, яғни бір келкі болып піседі. Міне біз корждарымызды 180 градуста 30 минуттай пісіріп алдық. Ол сіздердің пештеріңізге байланысты. Міне біздің бір коржымыз дайын болды. Енді екіншісін пешке осылай столға соғып, қатты жібереміз. Сонда арасында ауа қалмайды, қайталап айтамын, бетінде ровно, яғни түп-түзу болып шығады. Байқаңыздар, сіздердің де осылай формаларыңыз ашылып кетіп, төгіліп кетпесін. Міне біздің 3 коржымыз да дайын болды. Енді крем жасаймыз. Ол үшін салқын сливкиді, яғни кілегейді қатты салқынға қоя тұрып, содан соң оны осылай миксермен араластырамыз. Содан соң оған қант ұнтағын салып, тағы да миксермен араластыратын боламыз. Міне осындай болды. Енді бұған қант ұнтағын салып, ары қарай миксермен жақсылап араластырамыз. Айта кететін жайт, кілегей өте салқын болу керек. Енді бұған творожный сырымызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Міне бізде осындай крем дайын болды. Міне қараңыздар, формасын қалай ұстайды. Енді жаңағы корждарымызды өзімізге ыңғайлы етіп, осылайынан шеттерін түзу болу үшін кесіп аламыз. Мен 23 диаметрлі формада пісірдім, 22 диаметрмен бөліп алдым. Енді барлық корждарымызды жинаймыз. Ол үшін мен осындай дөңгелек стөлше мен осындай кольцо пайдаланамын. Егер ол жоқ болса да жинай беруге болады. Ол міндетті емес, тек қана шеттері түзу болып, өздеріңізге ыңғайлы болу үшін ғана. Міне мен осындай кондитерлік қапшыққа кремімді салып, осылайынан жинап шықтым, яғни бір келкі болып жағылуы үшін. Міне біздің
Тортымыз осындай болды. Қазір бұның бетіне кремді толықтай жағамыз да жарты сағатқа холодильникқа, яғни тоңазытқышқа қойып аламыз. Енді біз жаңағы шеттерінен шыққан корждарымызды блендерде күтетін боламыз, яғни торттың сыртын әсемдеу үшін. Міне бізде осындай болды. Сіздер оқтаумен үгітсеңіздер де болады. Енді міне біз кольцодан тортымызды босатып, сыртына толықтай етіп крем жағамыз силиконды күрекшемен. Осылайынан айналдыра отырып кремді жағып шығамыз. Енді жаңағы үгілген корждарымызбен сыртын әсемдейтін боламыз. Міне біздің тортымыз осындай болып шықты. Жасалуы қиын көрінгенмен өте қарапайым. Қазір сіздермен кесіп көретін болсақ, міне көрдіңіздер ме, өте оңай кесіледі. Яғни біздің тортымыз өте жұмсақ. Міне мынандай биіктікте болып шықты. Жасасаңыздар болады. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын. Сіздермен Әсел.